бақытты қожам. Сені тапқан ана қандай бақытты еді, қадірлі ұстаз. Құдай сөзін естіп орындаушылар одан да бақытты. Жахия шәкірттерін үйреткендей бізге де тәңірге сиынуды үйретіңіз. Құдайға бұлай сиыныңдар. Көктегі әкеміз, киелі есімің қастерленсін. Патшалығың келсін. Көкте болғанда жерде де еркің орындалсын. Бізге күнделікті нанымызды бере көр. Өзімізге күнә жасағандарды кешіргендіктен, біздің күнәларымызды да кешіре көр. Бізді теріс жолға түсірмей, жамандықтан сақтай көр. Әумин. Құдай әлемді құтқаратын Мәсіх жерге келеді деп, киелі кітапта алдын ала білдірді. Исаның өмірі оның расында да пайғамбарлардың алдын ала айтқан Мәсіх екенін дәлелдейді. Ишая пәк қыз құрсақ көтеріп ұл туады деп пайғамбарлық сөз айтты. Бірнеше ғасырлардан кейін Исаның дүниеге келуі осы пайғамбарлық сөзді орындады. Киелі жазба пәк қыздан туылатын ұл Құдайдың рухани ұлы болады деп жариялады. Яғни Исаға тәндік мағынада емес, рухани мағынада Құдайдың ұлы деген ат қойылды. Біз мұны Исаның қалай өмір сүргенінен көреміз. Ол адамдарды ауруларынан сауықтырып, күнәлерін кешірді. Иса адамдарды Құдайға қаратып, оларға Құдайдың мәңгілік патшалығын уәде етті. Иса өзінің өмірін адамдардың күнәлері үшін құрбан етіп, өлімді жеңіп қайта тірілді. Иса жанымды ешкім менен тартып алмайды, оны өз еркім мен қиямын деді. Исаның өмірі пайғамбарлардың алдын ала айтқандарын орындауымен қоса Құдай сөзінің шындығын дәлелдеді. Пайғамбарлар Құдайдың барлық сөздері пәк, таза, уа жаратқан ие, сенің сөзің мәңгілікке бекітілген деді. Иса, аспан мен жер жойылатын болады, бірақ менің сөздерім еш жойылмайды, деді. Иса бізге мәнді, жарылқаулары мол өмір беру үшін келді. Адам ежелде пейіш бағында Құдайға мойын сұнбай, өз жолын таңдаған еді. Адамның істегені оны жаратқаннан ажыратты. Киелі кітапта бәрі де күнә жасады, ал күнәнің нәтижесі өлім деп жазылған. Яғни рухани өлім, Құдайдан мәңгі алшақ болу. Құдай Ибраһим пайғамбардың ұлының орнына құрбандыққа қошқарды бергені сияқты, біздің орнымызға да Иса Мәсіхті құрбан болуға жіберді. Исаның өмірі, өлімі мен қайта тірілуі, Құдай мен оған сенім артқандардың арасындағы қарым-қатынасты қалпына келтірді. Сондықтан Исаның соңынан еретіндердің күнәлері кешірілген және олар Құдайдың жазасына ұшырамайды. Олар жұмаққа баратынын және онда Құдаймен мәңгілік бірге болатынын біледі. Иса қазіргі таңда әрбір адамға осындай шынайы өмірмен күнәнің құлдығынан азат болуды ұсынады. Бұл дінді ұстану емес, қайта мен есік алдына келіп қағып тұрмын. Кімде кім даусым десіп есік ашса, мен оның жан дүниесіне еніп, онымен бірге дастархандас боламын деп айтатын Исаға сену. Исаға сену дегеніміз, Құдайға қарап, Исаның күнәлерімізді кешіріп, бізді өз қалауына сай адам ету үшін жүрегімізге кіргеніне сену. Исаның осы шындықтарын жай ғана ақылымызбен, не сезімдерімізбен түсініп қабылдау жеткілікті емес. Біз Исаны Құдайдың рахымы мен сенім арқылы қабылдаймыз. Ал бұны біз тек өз еркімізбен ғана істей аламыз. Иса Мәсіхтің соңынан еремдейтіндер онымен мынадай жай қарапайым мінәжат арқылы тілдесе алады. Бәлкім дәл қазір сіз де өз өміріңізді Құдайға ашуға дайын боларсыз. Егер солай болса,
İsa men жүрөгүңүздө мынадай мүнажат менен тилдесе аласыз. Ием İsa, мен саган муктажмын. Менин күнөлөрүмдүн кунун өтөө үчүн айкыш агачта жаныңды кыйганың үчүн рахмет. Мен күнөлөрүмдү мойундап, оларды истегениме өкүнөмүн. Өмүрүмдүн эсигин саган ашып, сени куткарушум жана ием деп кабылдаймын. Күнөлөрүмдү кеширип, мәңгілік өмір сыйлағаның үшін рахмет. Мені өз еркіңе сай адам етіп өзгерте көрші. Сенің жолыңмен жүруді қалаймын. Әумин. İsa өзінің жолымен жүретіндер туралы былай дейді. Менің қойларым даусымды естіп бағынады. Мен оларды жақсы білемін, олар маған еріп жүреді. İsa уәде еткен жарылқауларға мол өмір сүру үшін İsa'ның соңынан еретіндер онымен күнделікті мінәжат арқылы тілдесіп, оның сөзін оқып тыңдайды. Басқаларға İsa туралы айтып, оны сүйіп, соңынан ергендермен жиі кездесіп жүреді. İsa'ның тамаша уәдесін есіңізде сақтаңыз. Маған көк пен жердің барлық билігі берілген, естеріңде болсын. Мен бұл дүниенің ақыр соңына дейін әр күні өздеріңмен бірге болып, сендерге жар боламын.